Сәлеметсіздер ме екінші сынып білім алушылары? Қазір бізде жаратылыстану сабағы. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы заттар неліктен қозғалады. Бүгінгі сабақ мақсаты: осы сабақта сіздер заттардың қозғалу себебін білетін боласыздар. Енді балалар буындардың орнын ауыстырып, сонда сабақта не туралы айтылатын білейікші? Оның не екенін есімізге түсірейікші? Қандай сөз шығады? Дұрыс айтасыздар, қозғалыс. Қозғалыс дегеніміз не? Оны қалай түсінеміз? Жарайсыңдар. Енді балалар дәптерімізді ашып, бүгінгі күнді жазайық. 17 ақпан сынып жұмысы. Олай болса, оқулығымыздың 79 бетінде суретке назар аударайық. Арба мен машинаның жүруіне, доптың домалауына не себеп болып тұр деп ойлайсыздар? Қанеке ауызша жауап берейікші? Арба мен машина неліктен жүріп жатыр? Доп қалай домалап жатыр? Ненің әсерінен доп домалады? Сонда заттар ненің әсерінен қозғалысқа түседі екен? Жарайсыздар, енді тәжірибе жүргіземіз. Алдымызға қаламсауытты қоямыз. Одан кейін заттың қозғалғанын не қозғалмайтынын бақылаймыз. Қаламсауытты итерейік, сосын қорытынды жасаймыз. Қанеке осы тәжірибені маған бейнежазбаға түсіріп жібере қойыңыздар. Қаламсауыт ненің әсерінен қозғалды? Қаламсауыт басында неге қозғалған жоқ? Одан кейін неге қозғалды? Өйткені әрі қарай өздеріңіздің сөзіңізбен жауап бере қойыңыздар. Жаңа ақпаратпен танысайық. Ештеңе де өздігінен қозғалмайды. Сүйрегенде немесе itергенде ғана заттар қозғалысқа түседі екен. Күш заттардың сүйреуге немесе итеруге себепші болатын нәрсе. Күш заттарды қозғалысқа түсіреді. Қозғалысты тоқтатады, жылдамдатады, немесе оны тежейді, бағытын өзгертеді. Сонда күш дегеніміз не? Күш дегеніміз басқа денелердің тарапынан болатын әсердің өлшемі. Күш көлемі мен бағыты бойынша ерекшеленеді екен. Балалар, заттар итеру мен сүйреу арқылы қозғалысқа түседі. Қандай заттарды біз итеру арқылы қозғалысқа түсіре аламыз? Қанеке мысал келтірейікші? Ал қандай заттарды сүйреу арқылы қозғалысқа түсіреді екенбіз? Жарайсыздар. Балалар, сіздерге тағы бір ақпарат. Күштің 3 түрі бар екен. Ауырлық күші, серпімділік күші және үйкеліс күші. Ауырлық күші, үйкеліс күші, серпіліс күші. Суретте көріп отырғандай, бұл ауырлық күші. Бала бірнеше кітаптарды өзінің күшімен жоғарыға көтерсе де, кітаптардың ауырлық күші әсер етіп, баланың қолын ауыртады. Ол бәрібір де жерге қарай, ауырлық күші жерге қарай тартылады екен. Келесі, үйкеліс күшінің түрлері. Үйкеліс ол ат айтып тұрғандай, жерге үйкелу арқылы пайда болатын күш. Мысалы, сырғанақпен, шанамен, шаңғымен түскенде біз жаңағы шаңғы мен қар екеуі үйкеліс күшіне әсер етеді. Немесе үйде диванды қозғалтқан кезде үйкеліс күші әсер етеді екен. Және де серпіліс күші. Серпіліс күші өзі аты айтып отырғандай, бір нәрсені серпу арқылы пайда болатын күш. Мысалы, пружина. Пружинаға ауыр кірпішті түсіргенде, жаңағы пружина серпіс күшінің әсерінен кірпішті жоғарыға қарай итеріп жібереді. Бұл серпіліс күшіне жатады екен. Олай болса, балалар, үй жұмысын жазбалайық. 81 бетте сұрақтарға жазбаша жауап жазасыздар. Ол үшін оқулығымыздың 79-81 беттерін жақсылап тұрып оқып шығамыз. Күш ұғыммен тағы да бір рет танысамыз. Содан кейін 3 сұраққа жазбаша түрде жауап жазып, және жаңағы орындаған тәжірибе жұмыстарыңызды видеоға түсіріп, маған кері байланыс ретінде жіберіңіздер. Сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.